Армысыздар, құрметті көрермен, сіздермен бірге Дау арнасы. Бүгін біз алманың қасиеті жайында сөз тарқатамыз. Алма өмірді ұзартады. 2011 жылы Америкада химиялық қоғамның өткізген зерттеу нәтижесі бойынша алманың көмегімен өмірді 10%-ға ұзартуға болатыны анықталған. Сондай-ақ, алма жегеннен кейін ағзаның белсенділігі де арта түседі екен. Бұл зерттеу жануарларға қолданғанымен, нәтижесі адам ағзасына да қатысты деп саналды. Есте сақтау қабілетінің жақсаруы. Массачусетс штатының университеті жүргізген зерттеу нәтижесі бойынша алма мидағы нейротрансмиттер ацетилхолиннің санын көбейтеді екен. Ол мидың жаңа құрылымдарын құрып, өзгертуге көмектесетін нейропластикалық модуляцияның қызметін іске қосады. Мидағы ацетилхолиннің артуы есте сақтау қабілетінің жақсаруына әсер етіп, Альцгеймер ауруының алдын алады. Инфаркт, инсульт қаупін азайтады. Әдетте инсульт, инфаркт, атеросклероз аурулары ЛДЛ холестериннің көп болуынан туындайды. Ал алма ол холестерин санын 23%-ға азайтады. ЛДЛ холестеринді азайтатын арнайы дәрі-дәрмек 18-50%-ға дейін төмендетсе де, өзге зиянды ауруға апарып соғуы мүмкін. Ал алма мұндай артық ауруларға төтеп береді. Ісік ауруларының алдын алады. Гавай аралында жүргізілген зерттеу нәтижесі бойынша, ең көп алма жеген топта қатерлі ісік ауруының пайда болу қаупі 40-50%-ға дейін төмендеген. Алманың құрамындағы антиоксиданттар адам ағзасындағы өкпе ісігінің пайда болуына әсер ететін үдерістерге бөгет болады. Алманың құрамында А, С, В1, В2, П, Е дәрумендері бар. А дәрумені ағзаның өсуіне, дамуына әсер етіп, түрлі ауруларға қарсы тұруға көмектеседі. А дәрумені шаштың, тырнақтың өсуіне әсер етеді. Ол жетіспегенде тері құрғап, жарылып, түсі күңгірттенеді. В1 дәрумені организмде дұрыс зат алмасуы үшін аса қажет. Бұл дәрумен жетіспеген жағдайда шаршағандық сезіліп, ас қорыту жүйесі бұзылады. Ағза В1-ге зәру болған жағдайда жүйке жүйесі ауруға шалдығуы мүмкін. В2 дәрумені басқа дәрумендер сияқты организмнің бірқалыпты өсуіне қажет. Жарақаттардың тез жазылуына мүмкіндік береді. Көздің жақсы көру қабілетін арттырады. Бұл дәрумен жетіспеген жағдайда ерін құрғап, ашық, ұшық пайда болады. Денеге түскен жарақат баяу жазылады. С дәрумені ағзаның жұқпалы ауруларға қарсы тұруына жақсы көмектеседі. Сүйекке және тіске беріктік қасиет береді. С дәрумені жетіспегенде ағза тез шаршайды, сілемейлі қабықшалар қабынады, қызыл ет қанталайды. С дәрумені ағзаға қыс пен көктем айларында көбірек қажет. П дәрумені жіңішке қан тамырлардың беріктігін арттырып, қызметін қалыпқа келтіреді. Е дәрумені бұлшық еттердің қызметін жақсартады. Сондай-ақ, алмада марганец, калий, кальций, фосфор, натрий, молибден, мырыш бар. Бұлар ағзаға жеткілікті мөлшерде болса, адам жиі ауырмайды, ойлау қабілеті жақсы дамиды. Ал ең бастысы, алма темірге бай. Темір қан айналымы жүйесіне өте қажет. Ол жүрек, бауыр, бүйрек, асқазан, ішек жолдарының жұмыстарын жақсартады. Бактерия мен әртүрлі вирустардан сақтануға көмек қолын созады. Алманың жер шарында 36 түрі бар. Қазақстанда алманың апорт, сиверс, недзевский, қырғыз алмасы және басқа да түрлері кездеседі. Алманың отаны орталық Азия. Сұрпына қарай алма ағашының өмір сүру ұзақтығы да әртүрлі келеді. Олар 20 жылдан 100 жылға дейін өсуі мүмкін. Құрметті көрермен, егер осы видеоны пайдалы деп тапсаңыз, арнаға тіркеліп, лайк пен қолдау көрсетсеңіз екен. Алдын ала рахмет.